Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода ағылшын тілі пәнінен, яғни English Plus оқулығының Workbook'ын түсіндіріп беретін боламын. Бізде 3-ші бөлім, яғни Unit 3 Fantasy World тақырыбы. Бірінші, Exercise 1. Label the pictures with the words in the box. Яғни біздің суретті мына сөздермен сипаттауымыз керек. Яғни біріншісі ол town, суреттегі town. Екіншісі ол city болады. City дегеніміз қала. Келесі екіншісі family, отбасы. Үшіншісі person, адам. Төртіншісі woman, әйел. Бесіншісі house, яғни үй. Алтыншысы country, жетіншісі man болады екен. Осы жауаптарды бірінші жаттығуға жазып аламыз. Келесі екінші жаттығу exercise 2 write sentences. Сөйлемдер жаз дейді. Village, there are 2 villages дейді. Енді келесі біріншісі house, 5 деген. There are 5 houses. Келесі there are 3 families. There are 6 children. There are 8 people. There are 2 cities. There are 4 women. There are 7 babies. Келесі үшінші жаттығу exercise 3 correct the sentences. Дұрыс емес сөйлемді дұрыстауымыз керек бұл жерде. Бірінші there are 20 children in my class. Менің сыныбымда 20 оқушы бар деді. Келесі Байқоңыр and Петропавл are interesting cities. Байқоңыр және Петропавл қалалары өте қызықты қалалар дейді. There are 11 men in a football team. Футбол командасында 11 ер адам бар дейді. The babies are happy now. Қазіргі таңда сәбилер өте бақытты дейді. There are 200 people in this town. Осы қалада 10,000 адам бар дейді. Is this tennis club for families? Бұл теннис клубы отбасылық ба дейді. Отбасыға арналған ба дейді. Келесі төртінші жаттығу exercise 4 write true sentences using the words in the boxes. Яғни бұл жерде өзімізге сәйкес етіп сөйлем құрайтын боламыз. Мысалы, there are 3 children in my family дейді. Менің отбасымда 3 адам бар дейді. Сол секілді менің отбасымда 1 сәби бар, 2 ұл бала бар, 5 балалар бар, және де менің қалам, деген сияқты сөйлемдер бұл жерде өздеріңе сәйкес етіп құрау керек. Мен жазған жоқпын, себебі дұрыс емес болып қалады. Сендердікімен сәйкес емес болып, сол себепті дұрыс емес болып қалады. Келесі language focus, there are some, any, affirmative and negative. There are some, any құрылымдарының болымды болымсыз сөйлемдерін үйренетін боламыз. Бірінші, choose the correct words. Дұрыс сөзді белгілеуіміз керек. Екі жырнымен берілген сөздің. Біріншісі, there are some good shops in Астана. Астанада бірнеше керемет шопинг орталықтары бар дейді. There aren't any cars on this island. There is a great museum in Almaty. There are some hotels near the cinema. There are some big houses in my town. There is a popular restaurant near here. There isn't a school in your street. There aren't any cafes at this airport. Яғни осы сөздерді мына жерден белгілеп шығамыз оқушылар. Келесі екінші жаттығу exercise 2 what's the problem? Бұл жерде не болып қалды дейді. Complete the sentences with is, isn't, are or aren't and a, some, any. Яғни бұл жерде біз is, isn't, are, aren't көмекші сөздерін және де артиклді дұрыс қолдануымыз керек. Бірінші сөйлем, яғни there isn't a park дейді. Бұл парк емес, Енді екінші there are some big dogs. Бұл жерде бірнеше үлкен иттер бар дейді. Келесі there aren't any cars. Бұл жерде ешқандай машина жоқ дейді. Үшінші there is a noisy cat. Бұл жерде өте шумный мысық тұр дейді. Келесі there isn't a teacher. Бұлар мұғалім емес дейді. There are some terrible singers. Яғни осы сөздерді мына жерден белгілеп жазамыз оқушылар. Келесі үшінші жаттығу exercise 3 look at the pictures A and B.
A және де B суреттеріне қара дейді. What is differences? Айырмашылықтар қандай дейді. Write sentences using there isn't or and there aren't and any. Яғни осы екі суретті біз жазуымыз керек. Бірінші сөйлем there isn't a disco. There isn't an Italian restaurant. There isn't a hotel. There aren't any cars. There aren't any bicycles. Деп осы сөйлемдерді жазып алсақ болады оқушылар. Оқушылар, осымен бүгінгі біздің сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.